Нұртан партиясы Семей қалалық филиалының өкілдері қалалық төтенше жағдайлар басқармасының жеке құрамымен кездесті. Басқосу барысында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу туралы талқыланды. Нұротан партиясы Семей қалалық филиалының өкілдері сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға бағытталған шараларды шаһарымыздағы түрлі ұйымдар мен мекемелерде жоспарлы түрде өткізеді. Төтенше жағдайлар жөніндегі басқарманың жеке құрамымен кездесуге Нұротан партиясы Семей қалалық филиалы үгіт-насихат тобының жетекшісі Қайрат Тастекеев пен саяси кеңес мүшесі Мұратхан Жәкімбаев қатысты. Мемлекеттен бөлінген ақшаның бір тиынына шейін өзінің жұмсалатын жеріне жұмсалу керек. Оған біздің қоғамдық кеңестері бар, мемлекеттік ұйымдар бар, соның бәрі бақылау жасау керек. Сонда ғана біздің жаңағы әр бөлінген ақшамыз, тиынымыз өзінің жұмсалатын жеріне жұмсалады, жаңағы жол жасауға, басқа мәселелерге, жаңағы мектептер салуға жұмсалатын болады. Басқарма басшысының атап өткенінде, бүгінде бұл салада 360-қа жуық адам еңбек етеді. Жеке құрам мен мемлекеттік қызметкерлердің әдеп кодексін бұзбау туралы күнделікті нұсқамалықтар жүргізіледі. Отырыс барысында сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға қатысты, соған қатысты шаралар туралы көптеген мәселелер қозғалды. Енді отырыс нәтижесінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағдарламаны жүзеге асыру жоспарының мінсіз орындалуы жайлы туралы айтылды. Жиын барысында басқарма қызметкерлері арасында құқық бұзушылық пен қылмыстардың алдын алу мәселелері көтерілді. Естеріңізге сала кетсек, елімізде 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегия бекітілген болатын. Осыған байланысты қазіргі кезеңдегі жұмыстың басым бағыттарының бірі қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру. Рысқұл Мадвасова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.